Қытайдың Юньнань провинциясында аптап ыстық басталып, сынап бағанасы 42 градусқа дейін көтерілген. Мұндай көрсеткіш сәуір үшін оғаш болып саналады. Сондықтан жергілікті билік тұрғындарға күннің астында көп жүрмеуге кеңес беріп отыр. Ал ыстықтан қорғайтын заттар дүкендерінде сауда қыза түсті. Жұрт қолшатырларды, көзілдіріктер мен қалпақтарды жаппай сатып алып жатыр. Күннің ысығаны сонша көліктің капотына жұмыртқа пісіруге болады. Сондай-ақ кейбір аудандарда ормандар өртене бастаған.